Барлықтарымыз бала күнімізде қуыршақпен ойнаған шығармыз. Бірақ ол қуыршақтардан мына қуыршақ өзгеше болмақ. Себебі үлкен сахнаға жол тартып, бойына жан бітіп, ол балаларға қуаныш сыйлайды. Ал оның бойына жан бітіретін бүгінгі менің кейіпкерім болмақ. Толқынайды өнерге арманы жетеледі. Үлкен сахнаға шығып ән салғысы келген Толқынайдың талантын әкесі байқағанды, қолдады, бетінен қақпады, қайта мақтан тұтты. Қызының өнер жолын таңдағандығына қуанды. Менің ата-анам қалыптастыру істеген шаруа кәдімгі. Мен осы институтта оқып жүргенде де көп адамдар сұрады, сен ата-анаң өнерде ма деген сияқты. Сонда жоқ, жай ауылда қалыпшы десем, кәдімгідей ойланып қалдым. Бірақ арқасы ұстағанда гармонын алып келген қонақтарға әуелеп жібереді. Көкшілағы бар, Кемел Әзірбаевтың алтын деген өлеңдерді айтып қояды. Сосын бір ақындығы бар, суырып салма жаңағы. Сондай өз оқымай қалғанда, бірақ сондай өнері бар. Менің өнерімді осы қыз алды деп мақтанып сөйтіп айтып отырады. Әбілдейханды шеткісіңдер. Қап болады хан ием. Әлгі қыз қайда? Қазір. Жібер деймін. Алмагүл. Алмагүл. Қорқпа Алмагүл. Қорқпа. Әбілдейхан. Мәңгі өлмейтін боласың. Келсесің мен осыған. Бат келсем. Қазір келмесең басың кетер. Ай Бикеш, сен мені хан алдында мақтап өт. Сен менің айтқанымды орындайсың. Әрине орындайым. Кеттік олай болса. Жақсы, Толқынай. Жақсы, дауыс ерекшелігі де өте керемет. Нұржан жақсы, молодец. Мен келгенде жаңа Толқынайға бір таң қалғаным оның дауыс ерекшелігі болды. Қандай әндер болады, жаңа Толқынайдың даусымен басамыз десем өтірік айтпайды. Осыдан бір 16 жыл бұрын басқан жаңа запистерді тыңдап отырып, ол кездегі даусым басқа екен, қазір даусым басқа дейді. Оның дауысы бізге бәрібір ерекше, ешқандай әнші ретінде де, қандай рөлдерде, мысалы спектакльде, бір спектакльде 3-4 рөлға дейін ойнауға болады да, Толқынайдың орындаған рөлдері бір-біріне ұқсамайды. Оның ішінде дауыстары да бір-біріне ұқсамайды. Сол ерекшелігі өте таңқалдырған ең басында. Әуел баста Толқынай Өмірзақова қолына микрофонын алып ән салуды көздегенді. Бірақ адамның айтқан емес, Алланың дегені болады емес пе? Тағдыр Толқынайды театрға алып келді. Мен ән саламын, эстрадный әнші боламын деп ойладым да, кейін осы институт, мәдениет институтына келдім. Алғашқы жылы 86 жылдары ашылды ғой. Сол жерге келіп, музыка и пение дейді ғой, музыка және ән факультетіне құжатымды тапсырдым. Сөйтіп, жаңағы мамандық бойынша бәрінен өттім да, ең соңында обществоведение дейді, қоғам тану деген сабақ жүретін. Сол сабақтан құладым мен. Сосын оған түсе алмай қалдым. Сосын енді не істеймін? Осы жерде апам бар. Соның үйінде жатып, ойландым, не істеуіне болады. Газет оқимыз күнделікті. Сол бір газеттен осы театрға, Қуыршақ театрына жарнамалапты. Студияға жас талантты жекпе-жектер шақырамыз деп. Енді менің арманым осы бір жылды ұтымды пайдаланып, жұмыс істесем де, оқысам да, келесі жылы тағы да тапсыру ғой. Сол бір қайсарлығым болып өзіме көрінеді. Сол алған мақсатыма жетуім керек деп ойладым. Сосын қарасам өзіме дөп келіп тұр, студия, Қуыршақ театрының жанындағы ашылып жатқан студияға шақырып жатырмыз. Қаланы да білмеймін. Газетті алып алғам, қасымда жаңағы көрші балалар бар, әйтеуір осы жерге алып келді. Тарыдай болып келген жас қыз осы жерде таудай болып қалыптасты. Талай тарландардан тәлім алды, жалықпай үйренді.
келген кезде осы театрдың іргесін қалап осы жерде бірінші спектакльді қойылымды қойған Бекболат Парманов деген режиссер қарсы алды. Келдім да, Қуыршақ театры осында ма екен деп сөйтсем, иә деп. Сосын мен осындай немен жарнамамен келген едім. Кіріңіз, ол кезде бүйтіп сөйлей алмаймын, ұяңмын, орысшаға сөйлей алмаймын. Олар бұл жерде орысша ғана қояды екен қойылымдар сол кезде. 86 жылы келдім ғой, 83 жылы ашылған орысша қойылыммен, сонда орысша қойылымдар жүріп, қазақша жүрмейді екен. Режиссер да орысша сөйлейді екен. Маған айтты, қазақша сөйлей бер, түсінемін деді. Сонымен ол орысша сөйлейді, мен қазақша сөйлеймін. Кәне кір деді, жазылдым. Кәленше күні келесін, осындай дайындап келесін. Мақал, мәтел, мысал, өлең, би, сондайларды дайындап келдім. Жарайды деп кеттім. Сосын бір тағайындаған күні келіп сұрады, не айта аласың? Сосын жаттаған қарға мен түлкімді айттым. Одан кейін тағы бір мысалдарды айттым, қазір еңгесін. Сосын кәне ән айта аласың ба деді, ән айтамын деді. Сосын сол жерде бір ән айттым. Алдымда адалақты іздесек те, сан сұрақтар алар кейде жағадан деген бір өзіме жүрегіме жақын әнді айтып салдым. Анау тыңдап қалды. Сосын болды деп, сен студияға қабылдан. Сонымен студияда оқыдым, келіп жүріп. Сол аралықта біз бірінші менің ұстазым ғой енді сол Парманов Бекболат ағам. Қалай жүру керек, қалай тұру керек, қалай отыру керек. Біз ауылдан келгенбіз, олардың жете біле бермейміз ғой, жете. Қалай өзімізді ұстауым керек, соның бәрін маған сол студияда үйретті. Ол әліппесі ғой, сахнаның бір алдындағы әліппесі деп ойлаймын өзім қазір. Содан бара-бара ұнап бара жатыр. Өзімнің армандаған жеріме, өзімнің салама келдім ғой деп сол кезде ұнады да, қазір ойлап жатыр мен тура келген екенмін деп. Сол Алланың өзінің бұйырғаны шығар. Сонымен жүріп тұруды үйретеді, жаңа сцен движение дейді, қалай жүріп тұру керек, қалай пластика, вокалдан, мысалы, қазір біздің худругымыз осы жерде. Антонина Валентиновна деген отыр. Сол вокалдан жаңа бізді не қылды, үйретті. Сонымен 6 ай мен оқыдым, қолыма қуыршақ алып, оны да жүргізіп, әдістерін үйретті. Сосын уже мен дайынмын да, уже жұмыс істеуге, бірақ менің тілім шорқақ. Өйткені орысша жүреді ғой, мен орысша онша сөйлей алмайтын болдым. Сосын енді не істеуім керек ойландым. Сосын айтты, онда сен осы жерде жұмыс істе деді. Жұмыс істеп, майдың кезінде Ташкентте, институтында Ташкент не болады. Бір группаны алып барамын. Осы қуыршақ саласына дайындайтын, сол факультетке алып барып, өзіңді бағыңды сынап көресің деді. Бұның өнердегі жолы біріншіден бұл қуыршақ театрына келген кезде ол актриса болып келген жоқ. Ол осы жерде пол жуады. Одан кейін осы театрдың студиясында оқыды. Одан кейін барып ол Ташкентке барып, институтты сояқтан бітірді. Өйткені сол жылдары бізде Ташкентте, Москвада, Ленинградта ғана болатын институт. Мінекей, сол саладан ақ білуге болады, бұл Өмірзақованың, Толқынайдың еңбекқорлығының, бұл қуыршақ өнерінің өте жақсы көретіні, ол осы театрды жүрегіменен сүйетіні осы саладан ақ білуге болады. Сон пол жудым осы жерде. Сөйтіп жүріп, ән айтып жүріп, пол жуатын, мына актерлармен бірге барып, спектакльге барып, көмектесетінмін, қай жерінде не керек, жүгіріп жүріп істейтінбіз. Ол жерде декорацияны өзіміз қозғалтамыз, реквизит дейді, мына
құралдары да, соларды алып беру керек, тағу керек, көмекші реквизит дейді ғой, оны да істедім мен. Қасында жүріп, сол реквизитордың старший. Сонымен 6 ай істедім да, сосын набор болды мына неге. Сол Ташкентке алып бар, сол жерге түсіп кеттім. Ол жерде де, енді ол жерге түспестен бұрын мына неден общежитиеде жаттым мен. Енді ауылдан келгенмін ғой. Сол общежитиеде жатқан кезде мені институтқа дайындаған адам, оны еш уақытта да ұмытпаймын. Гүлбала Абуова деген менің апайым бар. Кем десем де болады, біз отбасы болып араласамыз. Ол апайым күніге кешке мынандай фойесі болады. Соған шығарып та менен попросить, мен осындай түсейін деп жатырмын, қандай репертуар алсам болады мен деген сияқты. Сөйтіп едім, ол репертуарлар таңдады. Сен даусыңа, сен неге мынау келеді табиғатыңа, мынау мысал келеді, сен былай биле деп, жаңағы фойеге шығарып билейміз. Движениялар, классика бәрін үйретіп қойып, бір би қойып берді маған. Барған кезде сұраған кезде осы биді билейсің сен. Жарайды деп, сол институтқа дайындаған менің ұстазым әрі, сол кісінің арқасында түсіп кеттім мен, дайындады мен институтқа. Сол барғанда еш қиналмадым. Бар, бізде ең біріншісі мына қуыршақты жүру әдістемесі, жүре білуіміз керек. Куклаға ештеңе дейді. Соны мен уже меңгеріп алған екенмін сол кезде. Сол мысалмен, жаңағы түлкімен мені жүргізіп, айтып, комиссияға айтып бердім ғой, сол кезде. Өй, мынау дайын актриса ғой дегендей сондай пікірлерді естіп аттым да, бұл қабылданды деп, сол жерде мені институтқа қабылдады. Мен ham qo'ysanmaydimmi? O'zima qo'yasiz. Ha, keling. 1991 жылы Ташкенттегі оқуын бітіріп келген соң қайта қуыршақ театрына дайын маман ретінде қызметке орналасты. Содан бері көзді ашып жұмғанша 25 жыл сырғып өтті. Ел-елді аралай 150-ден аса рөлді сомдаған Толқынай балаларды жақсы көреді. Сондықтан да әр рөліне жіті мән беріп, өз бойынан өткізіп барып, бүлдіршіндерге жеткізуге тырысады. Сен өзің не сезінесің, соның бәрін қуыршаққа бере білуің керек. А ол беру үшін сен жүріп тұру әдісін үйренуің керек. Ол басын мысалы қалай бұрап. Мысалы, мен де қазір бұлай бұрып отырмын ғой, сізге қарап отырмын. Басын бұлай кетіп отырмын. Тура сондайды қуыршаққа бере білу. Сол кезде біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз сенеді. Егер алып, бұлай да шауып, сенбейді. Біраз көреді бірден жалып кетеді. Егер шынайы жаңағы ойнап, жаңағы шынайы көрсетіп атсаң, онда сені қызығады, сұрасаң жауап береді. Балдармен жұмыс істеу өте қызық қой. Қуыршақ театрының әртістері қартаймау керек. Қартаймайды деп ойлаймын. Қуыршақ театрының әртісі болу оңай емес. Себебі мұнда әртістік қабілеттен бөлек физикалық күш, шыдамдылық, шапшаңдық қажет. Түлкі бар. Сонда өте жаңағы өзім бір мінезіме де келетін роль сияқты, осыны көп ойнағам негізі. Ана балажан, сондай баласы екеуі қап қояды ғой. Сөйтіп түлкімен неғып дос болып, ақырында ана баласын жемекші болып, соның анасы ғой, мынаны алдап жібереді. Сосын келеді бұл. Азық түлік іздеудің өзі азапқа айналды-ау. Қайтейін. Шаршадым. Біраз демалып алайыншы. Сосын ана баласын. Әй, менің балам көрінбейді. Менің балапаным қайда? Әлия, сен көрмедің бе? Жоқ, көрмедім баланы. Қой, іздеп келейін. Іздейді. Бұлай қарайды. Жоқ қой. Ол қайда кеткен, Қайда кеткен ол? Көрдің бе? Осындай бір. Бұл ұшалады. Міне. Көрдіңіз бе? Сосын бұлай ұшады. Міне. Осы қимылдарды үйретеміз ғой біз.
ана бір ұшып барып қонатыны бар ғой. И былай міне ұшқанда міне осылайша де сеніп тұрсыз ба ұшқанына? Иә, сен. Аха, міне. Құрметті көрермендер, енді біз де бүгін Толқынай ханымның жасаған дүниесін жасап көрейік. Енді әрине оңай болмайды, себебі мен бірінші рет көріп жатырмын. Көрейік, иә? Толқынай ханым маған кішкене көмектесетін шығар, иә? Иә, даусымен. Менен ештеңе шықпады, иә? Енді аузын аштыңыз, бірақ қатып қалды қуршағыңыз. Жан бітіру керек та. Біздің ерекшелігіміз біздің қуыршаққа жан бітіру. Мен жан бітіре алмадым, иә? Бірақ аузын ашуын кішкене болса да көрсете алдым. Иә, көрсете алдыңыз. Образдары секілді өзі де шынайы Толқынай, 3 қыздың ардақты анасы, жолдасына асылшар. Түсінігі мол ер азаматты жолықтырғандығына жаратқанға шексіз ризашылығын білдіреді. Біздің театрымыздағы бетке актрисамыздың бірі деп толық айта аламын. Ал енді жалпы театрда ұжымымызда өзіндік орны бар, ұжымға сыйлы, өзінің мамандығын жақсы игерген актерлар мен актрисаларымыз бар. Солардың бірі біздің осы Толқынай. Оған мен толық мақтанышпен айта аламын ұжымның атынан. Өзінің адам баласы бір мамандықты таңдаған екен, оның шыңынан шығуды мақсат тұтса, ол әлбетте, міндетті түрде әлбетте өзінің биігіне шығады. Сондай өз биігін таңдап, сол биігіне шығып келе жатқан азаматша. Бұдан да әлі театрымызға бергеннен беретісі көп. Ақ көңіл қолындағы барын беруге дайын, ізін басып келе жатқан жастарға жан ашыр жан. Толқынай Өмірзақова. Көңіліміз құлазыса шөл даламыз. Тілеген кейде шалқып көл боламыз. Түсінен біреу бізді түсінбесте, ағайын, актер деген ел боламыз. Бел шешіп бұл өнерге беттегесін, жүйріктің ер тұрманын ерттегесін. Ойнаймыз сахнада 100 ғұмырды, бәріне жалғыз ғұмыр жетпегесін.